мен нағашыларымды жақсы көремін. Мен де кішкентай кезімде нағашыларымның қолында өскем. Өйткені олар біздің үйде тұрған десін. Апа билейміз ба? Кет, маэстро. Рахмет. Апаның аты кім? Дариға апа, кеңші. Жаным апа. Алла нұры жаусын, бәрекелді. Иә, келіңіз. Кесейші апа. Рахмет сізге. Елдің көңілін қалай көтерсеңіз, Алла сіздің көңіліңізді егесе көтерсін. Ұрпағыңызға мың жасаңыз апа, басыңыз бақтан, астыңыз тақтан арылмасын. Сіз ортаға шығып билегенде кейбір жас келіншектер ұялып төмен қарап тұр. Ой, апа, атам бар ма? Атам енді жібер жүріңіз, а? давно кетіп қалды, енді ата іздеп келіп едім. Ой, мына кісіні алатын ата бар ма? Жылайш. Все болды. Продай. Баға қанша? Қалмал қанша? $20,000. Онша жақсы киімдердің бағасынан қымбат. $20,000 оңай емес. Апа, сізге мынау тойдан тобықтай болсын. Немере бар ма? Бір, апа. Ол менің атымнан. Рахмет, апа. Қошеметір қойыңыздар. Желаниясы бар, желайшы апалар болса, беташардан сөйлессеңіздер болады. Рахмет. Апа, рахмет сізге. Ал енді келесі кезекті бүгін келін сырып қуаныштан төбесі көкке біреде жетпей тұрған Мұстафа ұлым үйленіп, келді болып, әсіресе Айпарша анамыз қуанып, қолым ұзаратын болды, тілім қысқаратын болды деп арасында уайымдап тұрған шығар береке. Ал кет, қайнатаң мен қайненеңе репетиция болсын, бір сәлем салсайшы. Ал Болатбек Қажы ағамыз. Сәлем салайық, жақсы атқаны. Рахмет. Көге келіп құтты болсын. Құдай қаласа осы әулетке келіп қастай бат судайсыңсың. Я, Мұстафа ұлыңыздың бір басы еге болып жатыр, қуанып жатқан шығарсыз. Дұрыс па? Бірінші ата-ананың қуанышы ғой. Қатты қуанып жатсыз ба? Точно. Точно. Мен білем, келін түссе негізі қайната қатты қуанады. Өйткені келін қайнатаға жақын болады. Қайнатасының жағдайын жасайды. Атасының жағдайын жасап, шайын қойып, кірін жуып беріп, атасын демалдырады. Неге десем, екеуі бір адамнан зардап шегеді екен. Қалжыңға береке. Көке, жұп болсын, екі аяғыңыз тең болсын, балаңыз күнде үйленіп өткен жоқ. Сіз үшін келін тақ сәлем салсын. Осындайда шашылмағанда қашан шашыламыз көке? Той құтты болсын кеткенге. Ай, рахмет. Рахмет. Атаңнан қорқыныш жоқ, байқаған шығарсың. Енеңнің тілін тапсаң, атаң да тыныш, сен де тыныш, Мұстафа да тыныш. Короче, бәрі тыныш болады ғой. Сондықтан да Айпаршадай қайненеңе бір сәлем. Çorkutma. Kabret saç çılıktan. Versengizler, kaçabı karızga versengizler, banktan alıp verin, kaydat verin. Salam sala, enenge salam sala ver. Enenge salam sala ver, enenge salam sala ver. Sala ver, enengden algыс ala ver. Oh, eneng tanış bolsa, bärimiz tanışız aylanayın o. Apke rahmet. Ayparşan anamız kelin құтты болсын меніңіз. Құдай қаласа міне қолыңыз ұзарып жатыр, тіліңіз қысқарып жатыр деген сияқты нәрселер көп болады ғой. Енді келіні Құдай қаласа ары қарай екінші анасындай болатын, екінші тәрбиешісі болатын, ары қарай келіндікке үйрететін сіз боласыз. Дұрыс па? Келінді күте алмаған күн қылады, жібекті түте алмаған жон қылады дейді. Күн емес, осы келінді гүл қылады дегендер бір қошемет ұрайық шаға. Иә. Болсын бәрекелді. Негізі Айпаршаны біледі екен. Екінші ақшаны қайға салу керек еді. Мына кісі қатып қалған екен банкке тығып отыр. Біліп тұр ғой, банкін өз алатын біліп тұр. Дұрыс па? Банкін өз алады, салып жатыр, салып жатыр. Ана, бұның да бір қасиеті бар ғой. Алған сайын жылынасың ба? Рахат болмадыр, жаным.
тағы бармын десең қалжың ғой. Енді демең ойлап қалмаңыздар жаман. Кейбір адамдар болады ғой, ақшаға құныққан екен деп. Ақшаға құныққан жоқпын мен. Просто ақша керек маған. Біз тамада әншілер ақшаға тапшы емеспіз. Ақшаны қоритын сақшы емеспіз. Десек те осы Полатбек көке мен Айбарша анамыздай түсініп, менің өнерімді жаурады ғой деп анда-санда қалтама қыстырам десеңіздер вообще қарсы емеспіз. Дұрыс па? Жақсы ма? О, шабалақ қайда? Мұстафаның ағасының атынан, нағашылардың атынан жоқ па десең? Нағашына, нағашеге рахмет. Рахмет нағашеге. Келіннің орнында мен ақ сәлем жазайыншы. Ал енді нағашыларын көрдік. Енді әпке жезделерді көрейік. Айнала. Рахмет. Енді достарын атын атайық, екіге бөліп жазды. Абдусаттар, Алмас, Ислам, Нұрыл, Сүндет, Нұр, Саят, Шыңғыс, Қайрат, Жанболат, Қожагелді, Мұхаммед, Ерғанат, Бауыржан, Әділхан, Нұрғиса, Жандосбек, Бекзат, Бек, Мұхаммед, Шыңғысхан, Орынбек, Айтілек, Нұрсят, Бақдәулет, Біржандай достар. Өмірдің көп қойсаңа, қызықтың алды бәрі. Dostlarım öylesine, tamam olsun bere. Şöyle gelin maladoy, dostlarım gelin zalatoy. Рахмет. Не, ішіне салып, ішіне қайтып алу жоқ еді. Естіп отырсыңдар? Енді бұлай деп жазып берді маған енді. Жаңа бір жігіт бар еді, сол айтып, әдемілеп тұрып жазып берді маған. 2 рет, 3 рет шақырасың, ақшасы көп, не істерін білмей жүргендер бар ішінде дейді. Ақшасын қайға жарататынын білмей жатқандар бар. Бекзат, қостанайский бизнесмен. Россияда ағаш ұрлап кетті ғой, ағаш. Рахмет. 2 аяғың тең болсын. Мынау ма бизнесмен? Мынау банкрот болған ғой. Айттым мен саған Россиядан ағаш ұрламайды. Келес. Саят Қордайский миллионер ет сатады дейді. Ал ет. Саятқа. Молодец, Саят. Саят қалқаңда қалды ма? Қалған бәрін сал. Ет қымбат қойға, сенде ақша көп. Мұстафа күнде үйреніп атқан жоқ, сал. Молодец, азамат. Банкіге тұға бірді кізсен ғой, Сүндет Шардара дейді. Хадия бокс магазин директоры. Азы бәреген. Ақыр салған екен 15 мыңға жеткізе заман ба? Мен мына жер жас болған таңға уақытта кішкентай директор едім. Директор деген бұрды. Молодец мен. Қазақтың жігіттер сондай бизнеспен көтеріліп атса қуанбасты, е? Дұрыс па? Жігіттер тірліктерін алға баса берсін ары қарай. Жанболат Абай ауылынан келген маңғырға малы бар дейді ғой. Не мал бағасындар сонда? Қойма ешкім. Қошемет қайда достарға? Сау олар, бәрек. Сізде сәлем салсаңызшы. Бұлда елткелей салатқан жоқ қой. Ой, молодец.
Жамболат. Жамболат маған жаман қарама. Шардарға жай қойсаң мен кінәлі емеспін оған. Алмас дейді. Шымкентте машина алып сатады дейді. Шауға да бермес, тауға да бермес достарын. Алмас, қалай жағдай? Үйленгенсің ба? Жоқ. Үйленетін ойың бар ма? Бар. Құдай қаласа үйлен. Саған да жұғысты болсын, бір басың екеу болсын. Екі аяғың тең болсын, ергезек үшке дейін 4 құбылаң тең болсын деп тағы салдырып жіберейін. Алмас! Машина келіп сатып алсын, ақша бар. Қошемет қайда, достар! Достар ай достар, досым жаным. Ой, молодец! Жасындай ойнап, шанышын әтті арышын. Ай, бәрі. Көтеріп жүрген. Міне, нағыз дос, нағыз азамат. Міне, Алмас, рахмет саған. Алла нұры жаусын, Құдай қаласа сен де үйлен бәрекелді. Ай, рахмет, Алмас. Алмасқа қошемет ұрып қойыздар. Ақшасын салды, қолындағы қымбат сағаты қанша тұрып? 180 мың теңге тұратын сағатын досына сыйға тартты Алмас. Соны Мұстафа ойлады да досын беріп атқан сағатты өзін таққан ұят болады шығар. Тамадан қолда сағат есік қап соған беріп өңір бізге. Ал, көрейікші, Мұстафаның жомарттығы, мәрттігін көрейікші. Жан бауырына келген сыйлық қып бере алмаймын. Ойнап айтам, жылай емес. Орна басқа нәрсе берейін. Не бересің? Назвай атпаймыз. Біз теңге менге де жүрмейміз, бірден доллармен жүретін жандарымыз. Салшы. $50 қанша бұл? Азамат берді. Мұстафа, Аллахым нұры жаусын берді. Ашық емес па? Рахмет. Бұл бірінші Алланың арқасы, дәл осындай Мұстафа, осындай азаматты өскені Полатбек Қажы мен Айбарша анамыздың арқасында. Сіздерге рахмет, осындай ұл тәрбиелегендеріңізге. Келесі, Нарул Шымкент Hyundai автосалон бас менеджері дейді. Нарул! Қашпа. Кел, жігітсің ба? Елгезек үшке дейін ба? Бұл қайта берсең болады. Hyundai салонына барған кезде кредитке машина өткізіп бермей қоймай. Саттар дейді, Шымкент спикер, псих дей ма? Психолог. Саттар психолог. Қошемет қайда қалың? Саттарыма! Ассалаумағалейкум, барша келгендеріңізге рахмет. Тойларыңыз Айбарша жеңге тойларыңыз құтты болсын. Қолдарыңызға қондырып отқан құстарыңыз құтты болсын. Қазақта бір жақсы сөз бар ғой. Ұлың жақсы болса, бір бақыт дейді. Қызың жақсы болса, мың бақыт. Келінің жақсы болса, шын бақыт дейді. Құдай қаласа келіндеріңіз сізде сол шынайы бақытты сезіндіретін келін болсын. Мұстафа бауырым, тойың құтты болсын. Құдай қаласа, Альфияны аманат қылып алғаннан кейін көзінен жас шығармай бақытты қылуға тырыс. Альфия келін, саған айтарым, Мұстафаға қарағанда жүзіңде күлкің болсын. Алыста Мұстафаның бізде қонақтарға келгенде қолыңда нан жаятын оқтауың болсын. Мұстафаға ашуың келгенде тіліңде тоқтауың болсын. Сонда ғана сендер құрған отбасы жәннатқа кіруге лайық болған барша адам қызығатын отбасылардың бірі болады. Мұстафа, не дейміз? Жақсылық қасиет болсын жанарың, ізгілікке толы болсын таңдарың, шын жүректен келін екеуіңе бақытты өмір тіледім, істеріңе нұры жаусын Алланың, бақытты болыңдар. Міне нағыз дос деген осындай болады. Саттар молодец. Жылқының да жылқысы болады, қазанаты бір бөлек, жігіттің де жігіті болады. Дәл осындай азаматы бір бөлек дейді. Болар елдің балалары бірін-бірін батыр дейді. Болмайтын елдің балалары бірін-бірін қатын дейді. Міне болар елдің балалары бірін-бірін батыр деп қолдап демеп жатса, дәл осындай Мұстафаның достарына
қалай ғана қошемет құрмет көрсетпейсіз. Одан бөлек тағы біз Мұстафа группаластарының атынан бір кішігірім сыйымыз бар еді. Сырты жоқа бойы меше бұқа деп айтады ғой. Мұстафа машинадан да жүресі, бір машинаның құны балалардың атынан. Рахмет. Бәрекелді. Міне осындай достарың аман болсын, бәрекелді. Алла тіл көзден сақтасын. Я, досы көп жау алмайды деп жатырмыз ғой. Міне бір дос бар, қолыңнан мал кеткенше сыйлайды. Бір дос бар, мұрныңнан қан кеткенше сыйлайды. Бір дос бар, кеудеңнен жан кеткенше сыйлайды. Мұстафаның кеудесінен жан кеткенше қасында қолдап демейтін достары жасай берсін достары. Достарым, бұлыны, қасқарым, жарқарым, ұсышып, аспаным. Қошым, не болды ғой? Жуалда патолог беташар болды ғой. Мен қанша беташарға бардым, машина сыйлаған бірінші рет көрдім. Рахмет жіктер, Аллахың жаусын береке. Иә. Рахмет. Енді ағай, мен барша жазылған тізімнің бәрін атадым. Егер ішінде қалып кеткен кісілер болып жатса, туысқандар болып жатса, қуанып жүріп, қобалжып жүріп, естен шығып кеткен жандар болса, соларға да бір сәлем салып қойыңыздаршы. Ертең видеодан көргеннен кейін бізді де еске алыпты ғой, естен шығармапты ғой деп жүрмін. Бәрекелді. Енді келіннің бетін ашпас бұрын бір ақсақал атамыздан бата сұрайық. Жаңбырменен жер көгерсе, батаменен ел көгерер. Қарты бар елдің қазынасы бар. Келіңіз ата, той құтты болсын. Енді бата беруге Көкшетаудан келген Мақсет. Адам не қатыр сөйлемеңіз? Көкшетаудан келген Мақсет. Ата жүрмейді. Орамал том болмайды, жол болар. Бүгін қуаныштан сіздерге ақша салдық алып атып деп ұялмаңыздар. Тойдан тобықтай болсын. Алыңыздар. Сіздерге де той жоқсты болсын. Сіздерге шотал Алла қаласа 3 атамға бұйырсын, бір тоқал аумин. Сол сөзді айтқаны үшін және бір сал. Шаманға тықып жүреді тоқалдыңыз. Мына екісін демеді. Апалар мықтау демейді. Міне азамат еркек, нағыз еркек, міне. Құдай қаласа біреуіміз төртеу берсін. Рахмет адам. Аллахым жүрсін. Өкістер қорғады дейм атып. Мұндағы рахмет берген. Осылай тойлар көп бұйыра берсін сізге. Мұна коронавирус деген бәрі жоқ болсын. Қазақ халқынан, бүкіл әлемнен. Сіздердің есебіңіз мол болсын. Рахмет адам. Рахмет. Алла нұры жаусын. Енді бұлай қылайық. Айбар шанамыз қайда? Келін бетін ашсын өзі. Ешкім таласпайтын шығар ол кісімен. Дұрыс па? Сол кісінің келіні ғой. Анасы, екінші анасы. Келін бетін ашайық. Келін бетін бар өзіңіз ашыңыз. Сізге құсасын. Басқа құсамаса да сізге құсайтын келін болсын. Маңдайынан сүйіп қойыңыз. Ерінге тиіспеңіз, егесі бар. Дұрыс. Ана орамал шешіңіз, келіннің бетін ашыңыз. Оқтауыт беріп қойыңыз. Жаңа саттар деген жігіт әдем айтты ғой, Құдай қаласа қолында оқтауы, тілінде тоқтауы болсын деп. Қолынан оқтауы түспесін. Eğilip kamırın jayıp, o söyleti körkeyte bir kelin bolsun ağay. Bugün buna bosağan hatta bala gelin bolsa, Kuday kalasa ana gelin bolsun, odan kalsa bükül Kazaktın kelinlerine ülgü bolatın dana gelin bolsun ağay. Ya, men Mustafa'nı çakırayın ortağa. Mustafa tasta sotkun. Özü betaşar özü sürüvadım. Bu desin şimdi. Молодец. Mustafa kusun kutlu olsun. Kuday kalasa bana Alfiyaday, ayday sulu arı kızda bağına өмірлік жарың ет таңдап алып жатсың ғой. Енді саған аманат, Алланың алдында аманат қылып алдың, аманатқа қиянат жасауға болмайды. Ол да біреудің әлпештеп өсірген қызы. Құдай қаласа сол Альфиямен бақытты боламын деп, Альфияны ешқашан жылатпаймын деп, Альфияның басынан бір тал шаш түссе шампунь ауыстырамын деп уәде бересің ба? Уәде берем. Молодец. Мына Мұстафа, бүгін сенің алғашқы қуанышы тапқан табысың құтты болсын.
Енді өзің ұстап тұра бермей беретін шығарсың. Кімге бересің? Болды береді. Үйде ақшаны кім ұстайтын білдік. Болатбек көкем қайда? Көкем қайда, көкем? Болатбек көкем қайда, шағырыңыз? Болатбек көкем. Бармақ кетіп қалды. Айтты өкпелеп кетіп қалды ақшаны алмаған үшін. Беру керек еді. Көке кеңші. Кеңіз, ойбай. Еркісімен мені қой жүрген жақсы болғанда дейсің. Көке, мынандай ақша күнде ұстап атқан жоқпыз ғой біз еркектер. Ұстап көріңізші. Нормально ма? Келіңіз, жақын тұрыңызшы маған. Екеуміз бірге ұстайықшы. Аға ұстай тұрыңызшы. Бәрі анақ салады ғой. Уже беріп ады ғой, қараңыз. Рахмет, ауыртан ашайын. Рахмет. Ала берем аңды. Рахмет. Енді ағайын, демеңіздер, біз өнерді аяп қалды, уақытта біраз жерге таяп қалды. Осымен бет ашар келген ағайын, біздің де жұмысымыз аяқталды. Бай, қуатты болайық, жастар өсіп өне берсін, бақтарын Алла ақша берсін. Алла таудай талап бергенше, Мұстафа мен Альфияға бармақтай бақыт берсін. Арманның аяулысын, бақыттың баяндысын берсін ағайын. Бақытта баянды ғұмыр кешсін, бір жастың басында қартайсын. Ешкімнің бақшасында піспейтін, ешкімнің уысына түспейтін Мұстафа мен Альфияға Аллах тағала мөлдір таза махаббат нәсіп етсін ағайын. Ал, келін дафара десеңіздер болады. Жақсылап ортаға шығып билейік, кәдімгі достар, құрдастар ағайын, дос бауырлар.